Баршаңызға сәлем. Алдағы қыс айларында өте керемет тәбет ашатын тұздалған қиярларды жасап көрсетемін. Өзімнің жылдағы жасап жүрген рецептім бойынша бұл банкалар ешқандай атылмайды, суы да бүлінбейтін ең керемет банкалар. Жасап көру үшін осы видеоның соңына дейін қарап шығыңыздар. Қиярдың қытырлауын, атылмаудың барлығын айтып өтетін боламын. Ең алдымен бізге әртүрлі көлемдегі банкалар қажет. 1-2 литрлік банка крышкаларыңызды жуып тазалап, содан соң стерильнейден будан өткізесіздер, яғни стерильдеп аласыздар ішін банканың. Содан соң осылай түбіне хрен, укроп, ащы бұрыш, болгарскийді, қияр, помидор, лавр жапырақтарын салып орналастырып шығасыздар. Үстіне қайнап тұрған ыстық суды құйып шығамыз. Құйып болған соң 10-15 минуттай тындырамыз. Содан соң осы суды эмальді ыдысқа құйып шығамыз. Ыдысыңыз эмальді болуы керек, өйткені бұны біз қазір қайнатамыз. Барлық осы сыйғанша банкадағы суларыңызды осылай сүзіп аласыздар. Содан соң бұны біз газге жіберіп қайнататын боламыз. Енді босаған банкілердің үстіне екінші қайтара басқа ыстық су құямыз. Екінші су деп айтамыз. Осылай құйып шығасыздар. Құйған соң ол екінші су бізге қажет емес, оны төгіп тастайтын боламыз. Төгем дегенше бұл суларыңыз сіздің қайнап тұрады, газдегі су. Сосын өзінің суын өзіне қайтарып құямыз. Негізгі құпиясы осы суында деп ойлаймын, өйткені өзінікін өзіне құйғаннан кейін қиярларыңыз қытырлап, және хрен қосқаннан кейін де қытырлап шығатын болады. Мінекей бұл менде екінші қайтара құйған су, міне төгіп тастап жатырмын. Бұл су бізге қажет емес. Барлығын осылай босатып алғаннан кейін газдегі қайнап тұрған суды әкеліп, осылардың үстіне толықтай құйып шығатын боламыз. Барлығының көлемін, мөлшерін, құрамына қосатын тұз, бұрыштарын барлығын осы видеоның астында жазып қалдырып кететін боламын. Сол жақтан көріп алсаңыздар болады. Мінекей барлығын төгіп болғаннан кейін мен газдегі суды әкелдім. Бұл біздегі бірінші сүзілген суы. Соны өзіне қайтадан құйып шықтым. Құйып болғаннан соң қазір біз тұздан, енді бізде 2 литрлік банка болғаннан кейін 2 қасық тұз салатын боламыз, және 2 аспирин қосамыз. Егер банкаңыз 1 литр болса, тек біреуден ғана қосып шығасыздар. Банканың көлеміне қарай саласыздар. Барлығын суын құйып болғаннан кейін енді түйір бұрыш, осылай горошек деп айтамыз. Түйір бұрыштарын саламыз жеткілікті көлемде, көз мөлшермен. Содан соң тұзды 2 қасықтан саламыз. Уксус қосамыз. Уксусты кішкене қасықпен шамалы ғана құйып шықсаңыздар болады, өте қатты керек емес. Өйткені көп қоссаңыздар, кейін асқазандарыңызды ауыртатын болады. Қант қосамыз 1 қасық. Мінекей қанттың көлемін дәл осындай қоса берсеңіздер болады. Бұл бізде тұз 2 қасықтан қосып атқан. Аспирин 2 аспирин саламыз. Сонымен біздің қоспаларымыз дайын. Банкаларыңызды жауып тастай берсеңіздер болады. Төңкеріп, жылы орап, 1 күндей тұрады. Содан соң ашып көре берсеңіздер болады. Қысқа сақтай бересіздер. Мен 3 күндей ұстадым жылы орап. Содан соң көріп шықтым. Қазір 3 күннен кейінгі результатында осы видеоның соңында көрсететін боламын. Ешқандай да бұзылмаған, ешқайсысы атылмаған, суы мутный, ештеңе болмаған, таза күйінше тұрды. Жасап көріңіздер. Қысты күндері ет тамақпен, әртүрлі астармен жесеңіздер тәбет ашатын ең керемет, және суықтап қалған кезде де осы ащы қиярды іздейтіндер болады. Сол кездері ашып жеуге өте ыңғайлы. Өзіңіз жасағаннан кейін қорықпай жей бересіздер. Құрамында артық ешқандай зиян заты жоқ. Енді 1-1 қасықтан қанттарын салып шығамыз. Сонымен стерильдеген қақпақтарымызды алып, осы банкалардың үстіне қойып шығамыз. Одан кейін банкаларыңызды өзіңіздің закрывашка құралдарыңызбен жауып тастайсыздар.
мінекей енді осындай закрывашка деп айтамыз. Арнайы банка жабатын құралдарыңызбен банкаларыңызды 1-2 жүргізіп басасыздар. Басқаннан соң тексеріп көріңіздер. Ешқандай аузынан су ештеңесі ағып тұрған жоқ екен. Бір айналдырып тексеріп шықсаңыздар болады. Барлығын осылай басып тастайсыздар. Банканы қоятын кезде төңкеріп, сосын жылы одеял көрпелерімен орап тастасаңыздар болады. Негізгі жасалу жолы барлығы оңай, тек жаңа салатын салмаларын дұрыс салсаңыздар болғаны. Сіздерден де осындай атылмайтын тамаша банкалар дайын болады. Ал бұл менде 3 күн тұрған тұздалған қиярларым, ешқандай бұзылмаған, атылмаған, суы таза. Дәл осы күйінше қараңғы және салқын жерде сақтайсыздар. Өздеріңізге керек кезде ашып, жей бересіздер. Жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын. Каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алда көптеген видео рецепттер